Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан медицина университетінде мемлекеттік білім беру гранттары бөлінді. Жалпы республика бойынша медицина саласы бойынша мамандар дайындап шығаратын жоғарғы оқу орындарына 2700 грант бөлінген екен. Гранттар ОБТ-дан 70 балдан жоғары ұпай жинаған талапкерлерге беріледі. Осы жылы енді гранттың енді қанша келетінін әлі білмейміз ғой. Ол енді бізге жаңа тапсыратын, бізді таңдаған талапкерлерге байланысты, және сосын олардың жаңағы мына ОБТ-дан алған балына байланысты. Сол себепті қазіргі кезде конкурс бітпей, біздер қанша грант келетінін әлі білмейміз. Қабылдау комиссиясы университеттің бас ғимаратында орналасқан. Биыл мұнда бұрынғыдай ұзын-сонар кезек жоқ. Құжаттарды қабылдау толық цифрландырылған жүйемен жүргізіледі. Талапкерлер үйде отырып, телеграм-бот арқылы кезек алып келе береді. Қабылдау комиссиясы жұмыс күндері таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін жұмыс істейді. Қазіргі кезде негізінен гранттар, мына 2700 гранттың 1200-і негізінен медицина мамандығына беріледі. Негізінен жалпы медицинаға беріледі. Я қазір енді ол медицина деп аталынады, бұрын жалпы медицина деп аталынатын еді. Сол мамандықтарға қазір сол грант жылдарында көп бөлінеді. Я соның ішінде енді стоматология білім беру бағдарламасына алып 20 грант, қазір республика бойынша сосын жаңа фармация мамандығына 50 грант. Республика бойынша. Жергілікті жоғары білімді медицина мамандарын дайындайтын оқу орнына биыл 500-ге жуық грант бөлінуі мүмкін. Батыс өңірі бойынша Маңғыстау облысының әкімдігі 145 грантқа тапсырыс берген. Батыс Қазақстан облысының әкімдігі де 45 грантқа қаражат дайындап отыр. Бұл гранттардың дені медицина мамандығы бойынша білім алатын студенттерге беріледі. Раушан Сейсенбаева, Жасұлан Жұбай, Тәулік.